түркістан облысының келес ауданында астан ұшынып қалған бүлдіршіндердің жағдайы жақсарды аудандық аурухананың басшылығы емдеу мекемесінде жатқан үш баланы ертең үйлеріне шығады деді амбулаториялық бақылауға алынған өзге бүлдіршіндердің жағдайы қалыпты еске салайық маусымның 24гіні амангелді ауылындағы жекеменшік балабақшада 34 төрт тәрбиеленуші қалған еді сан басқармасының мамандары тиісті сынамалар алған зертханалық тексеру жүргізуде